Змеиный Адасы. Қырым Адасы ишгалде олған уақыт Украинаның сербез толған ең дженеби ноқтасы. Бұл Украин топрағынан стратегик ноқтасыдыр, чүнкі кім Змеиный Адасының сайбы олса, Қарадеңізде олған ермайыны контроль етмекте. Бұл ерде Украина президенті Володимир Зеленский Қырым журналистерінен субетлешті. Оларыны арби вертолетларынен адаға кетірділер. Президент қайд еткеніне көре 2035 сенесіне қадар Украинаның зиманеви қуветлі флоты олажақ. Бөле Кучнен Азақ Қарадыңыз регионында Русия тежавузына қаршылық бермек мүмкіндей. Флот құрылмасында Украинаның иттифақдашылары ярдым еткеніні тариф етіп, Украина Русияге қараве Азақ денізлеріні запт етмеге изын бермез деп айтты. Будут и корветы, будут и військові катери, будут малые подводные човни, також військово-морские базы. Перша буде будуватися в Бердянську. Ідея в підтримці цього проєкту з боку Європейського Союзу, з боку Великобританії, з боку Сполучених Штатів. Я вважаю, ми показуємо, що будь-який острів, будь-якою територією, він є українською землею, і ми будемо його захищати усією нашою потужністю. Қырым ишгалі, деңіздерде тежавуз, экологияға зарар кетірілмесі, систематик шекілде Ярымадада қырым татар ве украинлер тақып етілмесі. Бұл меселелер бойынша әр ерде айтмақ керек дей Зеленский. Қырым платформасы бөле майданчықларының бірі олажақтыры. Для цього потрібно, щоб було місце, був колокол, були руки. Вважаю, що до цього моменту, до Кримської платформи, не було просто колокола. Люди, вони є, які хочуть повернення Криму, але покажіть, будь ласка, де їм в це бити. Кожну тему треба робити такою загостреною, актуальною на рівні не тільки українського суспільства. Сияси мабуслер азат етілмесі Қырым платформасы үчін дабыр мұйым мевзу. Жедвелер тізілген дей Зеленский, анда ишгал етілген Қырым, Донбас ве Русияде тұтылған мабуслер көрсетілген. Бұны есе Москва беген ме деп айта Зеленский. Я вважаю, що на сьогодні, окрім прямих перемовин з президентом Росії щодо кримських в'язнів, я виходу іншого не бачу. Я вважаю, що інші виходи є, вони повинні напрацьовуватись саме в кримській платформі. Президент Російської Федерації сьогодні може спокійно повернути нам наших полонених, навіть якщо він не вважає, що вони політв'язні. Да. Ми готові до і до обмінів, і до будь-яких кроків, щоб повернути наших кримчан. Бүгін бері-бер Володимир Зеленский тамыр халықлар қануынан мұйымлігі аққанда тариф етті. Оның пікіріне көре бөле адымлар Қырымны өз топырағы ве Украина қысымы оларақ сайған ве ишгалге қаршы олған инсанларыны рухландырмалы. Цей закон говорить про те, що це їх земля, і воно більше. Вони не переселенці в Криму, це їх земля. І коли ця людина йде по вулиці, він йде по своїй вулиці, а напроти йде громадянин Російської Федерації, і саме він турист і гість на його землі. Це важливо розуміти. Қырым татар милли территориаль мұхтариеті құрылмаса аққанда тепсиелеріні Қырым платформасы экспертлерінден бекілегеніні қайд етті. Эсас шарт бұл тепсиелер тамыр халқы векілерінен ұйғынлаштырылмақ керек деді. Я знаю, що якісь напрацювання є, чи вони погоджені з моїм офісом, ні, чи вони погоджені з кримсько-татарським суспільством. Я не знаю, наскільки цей законопроект нормальний. Це дуже важливий крок, і саме я вважаю, що це важливий крок, яким повинна займатися кримська платформа, вивчити саме це законодавство, ці зміни до законодавства і запропонувати президенту України вже саме той закон, який буде узгоджений, перш за все, узгоджений з корінним населенням Криму. Президентның сөздеріне көре Қырым Украина еркенінде бақытлы олажақ ве бұны Қырымда аңлайлар ве Қырым сакинлерінің аңламы үшін күрешмек керек ме деді. Мені здається, що з Кримом питання саме про деокупацію території. Ніяких змін, я впевнений, ментальних не треба буде робити.
з радістю будуть приймати українську владу в Криму. З радістю, повірте мені, навіть ті в душі там з октябрятським значком, душа, отут спрятали, отут октябрят значок, але все одно будуть радіти, тому що з Україною в Крим повернеться життя. Интервьюны Зеленский Крымаққында балалық хатырлауларынен бітірді. Ярмада ишгалден азат етілген сон Айпетриге чықмаға арзу етем деді. Крым платформасынан қошылған мемлекетлеріні кім тақдим етежегі белли олды. Киевде августтың 23-інде кешірілежек саммитте 44 четел әйеті іштірак етмелі, 14 девлет елбашысы ве акимиет башлықлары олажақтыр. Бұны Украина тышышлері назері Дмитро Кулеба хабер етті. Латвия, Литвания, Эстония, Полония, Словакия, Маджаристан, Молдова, Словения, Финляндияның президентлері кележек. Бұнен бірабер Европа шурасының президенті де олмақ керек. Романия, Гурджистан, Хорватистан и Свечерені баш назерлер тақдим етежек. Швейцария ве Чехияны парламент башлықлары тақдим етежек. 14 мемлекетінің тыш ішлері назерлері кележек. Бұл Түркия, Франкистан, Алмания темсілжелері дыр. Бұйық Британия ве Португалияның мұдафа назерлері іштірак етмелі. Америка Бірлешкен Девлетлерінің президенті Джо Байден саммитке нақлият назеріні еллай. Еді мемлекетінің елчілері іштірак етежек. Европа комиссиясына президент муавины Валдис Домбровскис темсіл етежек. НАТО-дан башкатепнің муавины олмалы. Европа шурасы ве Гуам шураларына башкатеплер темсіл етежек. Незалежно від рівня представленості, ці країни стають засновниками Кримської платформи як держави. І сигнали, озвучені під час Кримської платформи, та зобов'язання, взяті за результатами саміту, мають рівнозначну силу для держави, незалежно від того, чи зробив це президент, чи уповноважений державою посол відповідної країни. Головне – це кількість учасників, які представляють цілі свої, цілісно свої держави. Августтың 23-інде кешірілежек саммит Қырым платформасының ілк басамағыдыр. Дмитро Кулеба қайд еткеніне көре саммитте имзаланған декларация ашық олажақ ве башқа девлетлер де оңа қол тұтып имзалай білежек. Платформа есе Қырым ишгалден азат етілмесі үшін халқара коалицияны топламалы. Це системна, регулярна робота, яка є частиною нашої зовнішньополітичної стратегії. Саміт Кримської платформи – це приклад того, що Україна ніколи не повинна сидіти, склавши руки, і чекати, коли хтось їй допоможе. Ми маємо виступати з реальними ініціативами, амбітними, іноді нахабними ініціативами. Маємо йти вперед і вести за собою партнерів. Ми вже за останні роки показали, що ми здатні це робити. Августтың 17-сінде кешірілген полис тарамалары нәтижесінде тұтылғанда екі қырым татары Рустем Мурасов и Завур Абдуллаев октябрьнің 11-іне қадар апске алынды. Бөле қарарына Ақиярдағы ишгалчыларының Ленин район махкемесі чығарды. Мабуслерге қол тұтмақ үшін махкеме өгінде бір шоқ инсан топлашты. Махкеме салонына тек мабуслерінің ақрабасы кіріп олды. Қол тұтмаға келгенлер арасында М қарт, МД яшылар бар. Я пришел на суд, чтобы поддержать агашек, которых огульно обвиняют в терроризме, как когда-то обвинили моих дедушек и бабушек в предательстве. Так и сегодня мой народ хотят обвинить в терроризме. Я с этим не согласен, поэтому я пришел их поддержать. Мне очень жаль, что этих МДшек оторвали от их семей. Они были для меня как пример для продолжения. Бірінші оларақ залын көйде тұтылған Завур Абдуллаевке сыңырланов тедбірі белгіленмесі башланды. Тақиқат сыры бар деп, махкеме қысымынен қапалы режимде кечірілген. Абдуллаевте шекер хасталығы ве қан басымы юксек олғанына ишгалчылар махкемесі козогыне алмастан тақиқатшының талабына қанатлендірген. Следователь полагал, и, собственно, суд и прокурор поддержали, что Заур якобы может скрыться от органов следствия, в том числе, потому что он является гражданином Украины. Очевидная дискриминация и тот факт, что он гражданин Украины, никаким образом не может подтверждать его желание там, или нежелание скрыться от следствия.
Рустем Мурасов, Ханизбетен Сыңырланов тедбіры белгіленмесі бойынша махкеме саат 5-ке тайынленмесіне бақмадан отырыш тек ақшам саат 8-де башланған. Адвокат Эмиль Курбидиновтан сөздеріне көре, ФСБ таққачысынан апске алынма талабы іч бір избатсыз олғаны бақмадан қанатлендірілген. Бұнен берабер махкемеде Мурасовнан анасы яшаған айланма койындеки евде кечірілген тентуф қануни едімі йоқмы меселесі бақылған. Чүнке ФСБ хадимлерінде тек Рустем Мурасовнан Бақчысырай районы Албат койынды, евінде тентуф кечірілмесі аққы бар екен. Прошло два обыска в отношении Рустема. Один был в Куйбышево, где Рустем сказал, что ему подкинули огромный флаг и несколько исламских книг. По Куйбышево было решение суда и разрешение на обыск. И в этот же день был обыск в Севастополе. Да, Поворотное, если я не ошибаюсь, называется село. В этом селе был проведен обыск без решения суда. Наши доводы также не были приняты о том, что это абсолютно необоснованный обыск, раз. И во-вторых, что не было никаких оснований проводить его, так скажем, в неотложном режиме без получения решения суда. И второе решение сегодня бы вынесли по Рустему, это то, что обыск в Севастополе, где проживает его мать, был абсолютно законным и обоснованным, по мнению Ленинского районного суда. Махкеме топлашулары яры кежеде биткенне бақмадан мабуслерге қол тутмаға келген инсанлар тарқалмады. Олар мабуслер яқын вақытта азат етілмесі үшін Аллахқа дуалар етті. Ана ханларымыздан Алла ең бүйік шекілде разы болсын. Бөле еврят бар, бөле баулар, бөле шақсылар өсіріп шығарған үшін. Ханлар кебі юртын шо ерде, ең гүзел инсанлар кебі, пейғамберіміз саллаллаху алейхи ва саллям кебі юртын. Балларымыз, еврятларымыз. Мабуслер ве адвокатлар терроризм қабатынен разы дегел. Үч күн ішінде бұл Сыңырланов тедбіріні шикеет етежеклер. Адвокатларының сөздеріне көре, мабуслер өз теміз адына құршаламақ үшін күрешке азырлар. Русияның арбе апелляцион махкемесі Хизбу Тахрирге алақасы бар деп терроризм ве Русияда әкімиетіні күчінен запт етмейін тұлуында қабатланған үч қырым татарына Сыңырланов тедбіріні деңіштірмеге разы олмады. Адвокатлар Русияның Женебе арбе махкемесі аға қардаш Сейтумер ве Осман Сейтумеровларға ве Рустем Сейтмеметовқа апсте тұтылып октябрінің 22-сіне қадар девам еттірілмесіні шикеет етежек олды. Ләкин апелляцион махкеме бұл қарарыны деңіштірмеді. Судебного заседания по рассмотрению апелляционной жалобы наши подзащитные указали на, не только на то, что судом были допущены существенные нарушения уголовно-процессуального законодательства, не были учтены рекомендации постановлений пленумов Верховного суда Российской Федерации, а также определения Конституционного суда, но было также указано на многочисленные нарушения норм международного права, как то Женевской конвенции, ратифицированной в том числе Российской Федерации, и также Европейской конвенции по правам человека. Беклеме Ольдуре, Украина президент офисы огынды девлет ел башшысы. Арби джинаетлер аққында қанунна дерал имзаламасына талап еттілер. Юқары Шурамай сайында қабыл еткен висеқаға көре геноцид, инсаниетлікке қаршы ве арби джинаетлер япқанлар не ерде олғаны ве джинаетлер не ерде япылғанына бақмадан месулетлік белгіленмекте. Наразылық көстергенлер қанунна имзаламақ. Беклеме Ольдуре кібіп языларынен плакатлар тұтайды. Қоруда есе арби джинаетлер аққанда қанон не заман актуалі олажақ язына астылар. Акция іштіракшілері инсанларыны скемлелерге қара шыретнен сарды. Наразылық іштіракшілері айтқанына көре қанон дейрал имзаланмалы, чүнке қанунсыз адлие системасы бұйын өлеште ішіні башлап оламай. Він нам дуже потрібен. Воюючій країні він дуже потрібен. Щоб, знаєте, щоб була невідворотність покарання. Якщо люди повинні відповідати за свої злочини. За кілька днів буде відкриття Кримської платформи, на саміт якої приїдуть делегації з різних країн. Президент буде відкривати Кримську платформу. Йому має бути не соромно, бо Україна має сама зробити все від себе залежне, щоб ці люди отримали належне покарання.
Август айы девамында Украина шарқында 4-нче ғайып Луганск вилайетінде Русия нишанчысы король Данил адына 24-нче бригада аскері Василь Островскийны атып өлтірді. Львов вилайетінің сакіні 41 яшында еді. Бұнен берабер ишгалчилер в Одинойеве опытная диварында турған Украина арбилері позицияларына 82 ве 100 грамм калибрлы майнларнен ұжым еткен. Азақ денізі диварында олған позициялар чешіт граната атыжы тертібатлары или ұжым етілген. Кечкен күнісе бірлі Лешкен Хубетлер штабы уч душман атшуна кайдеткен. Поблизу Широкиного противник відкривав вогонь з мінометів 82-го калібру. Біля Водяного, ще на Приазов'ї, російські найманці обстрілювали позиції українських захисників з автоматичних станкових і ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Опитного ворог вів вогонь з мінометів 120-го калібру.